Қайырлы күн YouTube көрермендер. Бүгін сіздермен өзекті тақырып шпора жайлы сөйлесетін боламыз. Осы видеоны көріп атқан болсаңыз, шпораның не екенін білетін боларсыз. Шпора дегеніміз бұл өкше аймағында пайда болатын костный нарост. Ол неден пайда болады? Воспаление подошвенной фасции дейді, майтабан, артық салмақ денедегі буын аурулары, сахарный диабет, аяқтан травма алса, содан пайда болуы мүмкін. Дұрыс аяқ киім кимеу, осылардың барлығы табандағы шпораның пайда болуына алып келеді. Бүгін сіздермен көрсететініміз осы жағдайда қалай массаж жасаймыз, қандай техникаларды қолданамыз, осы видеода толығымен сіздерге көрсетіп беремін. Оған дейін біздің каналға тіркеліп, лайк басып, комментарийға келесі қай тақырыпта видео түсіреміз, соны жаза кетсеңіздер болады. Олай болса, біз массажымызды бастаймыз. Массажды бастамас бұрын өкшеге және балтыр аймағына майды жағып аламыз, сосын осындай қыздыру техникасымен массажды бастаймыз. Шпораның пайда болуына тағы бір әсер ететін жағдай ол омыртқа жотасының патологиясы. Адам денесін дұрыс ұстамаса, омыртқада қисаюлар пайда болса, ол аяқтың шпорасында да алып келуі мүмкін. Енді қараңыздар, қандай техникадан мен бастап жатырмын. Жаңа бірінші қыздырып алдық, одан кейін бас бармақпен айналдыру. Басып айналдыру техникасы, бас бармақпен уқалау техникасы. Жақсылап асықпай жасаңыздар. Менің жасап жатқан техникаларымды бірге бір қайталап отырсаңыздар болады. Массаж жасау процесінде ол адамға ауырсынуы мүмкін, сондықтан ақырын техникадан бастаңыз, ақырын жасап бастаңыз. Өкше аймағын жақсылап уқалаймыз. Шпора көбінесе осы менің саусағым тұрған аймақта пайда болады. Бас бармақпен басып, круговой движение жасап жатырмын. Енді үш линия сызайық. Өкшеден бастап аяқтың басына деймін. 1, шеткі жағы 2, ішкі жағы 3. Осыны қайталайық. Екі қолды замок қылып аламыз да. Сіздерге көрініп тұр ма? Ұстаймыз, оны айналдыра оқылаймыз. Шпора кезінде өкшені ғана емес, сондай-ақ балтыр бұлшық етіне де жасаңыздар массажды. Әрбір бақайды да ұмытпай массаж жасаймыз. Тағы да бас бармақпен круговой движение.
жұдырығымызды түйеміз да өкшеден бастап төмен қарай басамыз. Пяточная шпора кезінде неге мән беру керек? Киіп жүрген аяқ киіміңізге мән беріңіз. Дұрыс аяқ киім кимесеңіз, ол да кері әсерін тигізеді. Сондай-ақ салмағыңыздың резко өсіп кетпеуіне де мән беріңіз. Салмағыңыз өскен сайын нагрузкада өкше аймағына қатты түсе бастайды. Жұдырығымызды түйеміз. Айналдыра уқалаймыз. Пяточная шпора кезінде массаждан басқа тағы қандай ем шаралар қолдануға болады? Физиолечение, ударно-волновая терапия дейді, соны көбінесе қолданады пяточная шпора кезінде. Сондай-ақ ең жақсы көмектесетін ол жаттығу. Пяточная шпораға арналған жаттығулар өте көп. Біздің арнамыздан да таба аласыздар ол жаттығуларды. Сол жаттығуларды қарап қосымша жасасаңыздар, сізге пайдасын тигізері анық. Сондықтан біздің парақшаны қарап жүріңіздер. Ішінде қарасаңыз көптеген пайдалы жаттығулар салып қойғанбыз. Бас бармағыңыз талғаннан кейін қолдың мына сүйегімен тигіздім, басам, төмен қарай жүргізем. Мына сүйекпен өкшеге тіреймін, екінші қолмен міне итеремін да міне төмен қарай. 1, 2, 3, 4, 5. Мына өкшенің екі шетіне де жақсылап мән береміз. Және ахилловое сухожилие аймағына жасаймыз массаж. Осындай массаж жасатып, қосымша упражненияны екеуін қатар алып жүрсеңіз, сізге ем болады. Массаж техникалары көбінесе осы өкше аймағына аса мән беріп жасаңыздар. Массаж жасап болғаннан кейін бір 10 минут, 15 минут массаж жасаңыздар, аяққа және балтыр бұлшықетіне, өкшеге және балтыр бұлшықетіне жасаңыздар. Сондай-ақ массаждың соңында осындай растяжка жасасаңыз болады, созып. Мен ішке қарай, әрі қарай итеріп отырмын. Сонда астындағы бұлшықеттер және фасциялар созылады. Сіңірлер барлығы созылады. Сосын айналдыра круговое движение тоже жасаймыз.
Осы видеоны көріп отқан болсаңыз, кімді шпора мазалап жүр, сол кісілерге жіберіп қойыңыздар. Үй жағдайында жасасын, немесе өздеріңіздің қалаларыңызда массажистке барып, осындай массаж жасауына болады. Біздің арнамызға тіркеліңіз. Тіркелмей қарайтындар өте көп. Біз апта сайын әр диагнозға қалай массаж жасауға болады, массаж жасауға болмайды, сол туралы видеолар салатын боламыз. Пайдалы видеолардың барлығын рет-ретімен саламыз. Сондықтан парақшаны жоғалтып алмас үшін тіркеліп қарап жүріңіздер. Массаждың соңында сілку техникасы және соққылау. Қатты жұдырықпен ұрмаңыз былай. Жеңіл желп. Массажда осылай сипау техникасымен аяқтайсыздар. Осымен біз шпора туралы тақырыбымызды аяқтаймыз. Алдағы уақытта шпораға қандай жаттығу жасауға болады, соның барлығын саламыз. Сіздермен бірге ем болсын, парақшаға тіркеліп қарай жүріңіздер.